Сәтбаев және Үлкен Алтай. Қазақстан ғылым академиясының негізін қалаушы Қаныш Имантайұлы Сәтбаев геологияны дамытуда қандай рөл атқарды? Мерейтойлық жылы біздің тілшілер ресейлік әріптестердің деп пікірін біліп қайтты. Қаныш Сәтбаев 1947 жылы Қазақ ксср ғылым академиясының хабаршысы журналында жарияланған мақаласында Үлкен Алтай деген атпен бұл жер екінші бес жылдықта пайда болған. Мұнда түсті және сирек металдар кен орындарының геологиялық зерттеумен игерудің жетістіктеріне байланысты 200 мың шаршы шақырымға жуық кен аумақ бар екендігі анықталды. Оның жартысы Шығыс Қазақстан облысы, ал қалған жартысы Семей облысы мен Алтай өлкесінің арасында, деп жазған. Үлкен Алтайдың табиғи байлығы және олардың ксро халық шаруашылығындағы маңызы осы ғылыми еңбектің негізі болды. Қаныш Сәтбаев Үлкен Алтайды түсті және асыл металдар қоры бойынша Кеңес одағының інжу маржаны деп атаған. Алғашқы қазақ геологы жасаған карталардың арқасында Алтайдың көптеген кен орындарын барлау және игеру сәтті жүргізілуде. Қаныш Имантайович заложил колоссальную базу, которая сейчас является фактически основой того, что происходит в Казахстане. Қаныш Имантайұлы негізгі базаны құрып кетті. Қазірдің өзінде жасыратыны жоқ. Қазақстан минералды көздерді алу көрсеткіштер бойынша ең бір 10 мықты мемлекеттер қатарында. Енді бұлда осы бір ғалымның үлкен бір еңбегі деп білемін. Тіпті мысал келтіріп, өтсек қазіргі уақытта Қытай секілді мемлекеттерде дамып келе жатқан геопарктер. Қазақстанның да осы бағытта мүмкіндіктері өте көп. Әрі дамытуда. Осы ғалымның дамуына үлесін қосып жатқан Қаныш Сәтбаевтың ізін қуған талантты ғалымдар Қазақстанда жетеді. Бұның бәрі ғылымға деген қызықшылық барынан, оған қоса мектептердің осы бағытқа қарай дем беруінен де деп ойлаймын. Шынына келсек, кішкене сіздерге қызығатыным да бар. Завидуем вам, если честно. Баянауыл топырағынан сусындаған ғалым салған геология мектебі қазір көптеген елдер үшін өзекті. Ал Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың студенттерге арналған кәсіби жолы, табанды оқу мен ерекше таланттың үлгісі. Ғылыми, алғашқы металогендік карталарды қолдана отырып деректерді болжау әлі күнге дейін метал кендерінің бай кен орындарын ашуға мүмкіндік береді. Дәл осы Сәтбаев геологияның жаңа бағытын, металогенияны, кен орындарының орналасу заңдылықтары туралы ғылымды енгізді. Сейчас это не вызывает ни у кого никаких сомнений. Мұның бәрі күмән тудырмайды. Ресейдің әрбір бөлігінде металогенттік карталар орналасқан. Осының барлығынан бастап қана қоймай, ұжымдастырып қана қоймай, өзгелер жасамаған түрлі шаруаларды аяғына дейін жеткізуінде міне барлық еңбек қайда жиналған. Тіпті қазірге дейін осы карталармен жұмыстар жасалынуда. Бұл бір база десек те қате болмас. Но не просто организовал коллектив, он же еще выполнил работы, которые никто не делал до этого, именно производственные. Сәтбаев жаңа қазақ геология мектебін құрушы ретіндегі феноменін әлі күнге дейін ұрпақтары ризашылықпен зерттеуде. Бұл 20-шы ғасырдың адамы саналатын ғалымның үлкен мұрасы мен жаңалықтары қазірге дейін халыққа қызмет етуін жалғастыруда. Бұл ғылыми әрі бақылаушы топтар десек те болады. Одан кейін осы металогендік карталардың дұрыс бұрыстығына түрлі тексерулер жүргізілуде. Бірақ осы геологиялық өндірістегілер осы карталардың ең дұрыс екендігіне айғақ еткен еді. Салтанат Бауыржанқызы, Гүлмира Бақтиярова, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, Ресей, Алтай Республикасынан.